Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Студияда Жанар Меңдігерей, қайырлы күн. Маңғыстаулықтар сәбидің туу туралы куәлігін СМС хабарлама арқылы рәсімдейді. Халыққа проактивті қызмет көрсету жобасы Ақтау перзентхасасында іске қосылды. Бүгінге дейін IT технологиясының көмегімен 300-ге жуық құжат толтырылған. Отандық медицина саласындағы тың бастама жас босанған аналарды көше кезіп кеңсе аралау машақатынан арылтады. Шалғай өңірдің тұрғындарын нәрестені балабақша кезегіне тіркеу, әлеуметтік жәрдемақы алуға өтінішті кәдімгі ұялы телефон арқылы толтыруға болатындығы қуанты отыр. Тақырыпты тілшіміз Талғат Исламұлы толықтырсын. Пришло сообщение с поздравлениями, то, что ее поздравляют. Теперь нам нужно будет выбрать язык, на каком языке мы хотим получать смс-сообщение. Айгерім Жумашева өмірге келген сәбиінің есімін Айнұрл деп қойды. Жаңа туған нәрестенің туу туралы куәлігін перзентханадан шықпай-ақ рәсімдеп алған. Бұл үшін ғаламторға қосылған ұялы телефон мен электронды үкімет порталындағы мобильді азаматтар базасына кіріп өтініш қалдырған. Іле шала келген смс хабарламадағы сұрақтарға жауап беру арқылы балабақша кезегіне тұрып, әрі мемлекеттен әлеуметтік көмек алу мүмкіндігіне ие болды. Менің баламның туу туралы куәлігі электронды түрде дайын болған, мен өте қуаныштымын. Және де осы туу туралы куәлікті мен неке сарайына барып, қағаз жүзінде алып кете аламын. Осының барлығы аналарға үлкен көмек деп ойлаймын. Халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары күн сайын перзентханаға келіп, жүкті әйелдерге арналған электронды қызметтің тиімділігін түсіндіруде. Айтуларынша, кәдімгі смартфон аналардың банктегі есепшотына бір атаулы жәрдемақының аударылып, мекен жайы бойынша мектепке дейінгі мекемеге онлайн түрде тіркелуіне жол ашады. Время оформления занимает, примерно. Ялы телефон арқылы сәби құжаттарын рәсімдеу аз уақыт алады. Жүкті әйелдердің босанып, перзентханадан шыққанға дейін нәрестенің туу туралы куәлігі дайын тұрады. Қажетсінсе бірден қағаз түрінде беріледі. Болмаса кейін жергілікті ахаш бөліміне барып, жеке куәлігін көрсету арқылы алуға болады. Ақтаудағы перинаталдық орталықта күніне орта есеппен 20-ға жуық сәби дүниеге келеді. Перзентхана мамандары жүкті аналарға арналған проактивті қызмет түрлерін былтырдан бері ұсынып келеді. Работники родильного зала заносят женщин. Дәрігерлер бір тәулікте босанған әйелдердің жеке куәлігі мен ұялы телефон нөмірлерін жазып алып отырады. Ертеңгі күні келетін ахаш қызметкері бұл тізімді мобильді азаматтар базасына енгізеді. Бұдан әрі пациенттің смартфонына смс хабарлама келеді. Баланың туу туралы куәлігін өкілетті орган мамандарының үйге жеткізіп беретіндігі де аналарды қуантып отыр. Оған тапсырыста смартфонмен беруге болады. Бұл үшін мобильді азаматтар базасында жеке сәйкестендіру және ұялы байланыс номеріңіз көрсетілуі тиіс. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Қытайдың Гонконг арнайы әкімшілік ауданында жол көлік апатынан 19 адам опат болды. Тағы 60-тан астам жолаушы жараланған. Бұл өңірдің солтүстігіндегі тас жолдардың бірінде болған оқиға. Қос қабатты автобус жол бойында аударылып қалған. Қазір оның не себепті апатқа ұшырағанын талғып жатыр. Полиция жүргізушіні тергеуге кірісті. Ал жолаушыларды тасымалдаумен айналысатын компания жапа шеккендерге 10200 ақш долларынан астам өтемақы төлейтінін мәлімдеді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу басталды. Біз алдымен жүргізушінің апат алдындағы халін, көлік жылдамдығын және оның техникалық жағдайын тексереміз. Ал қамауға алынған жүргізушіге қауіпті әрекеті адамдардың өліміне әкелді деген айып тағылып отыр. Индонезияда да осындай ірі жол апаты болды. Батыс Яв аралында автобус мотоциклмен соқтығысып 27 адам опат болды. 16 жолаушы жараланған. Мұнда көліктің апатқа ұшырауына не себеп болған белгісіз. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Африн аймағындағы күрд жасақтары түрік күштерімен тізе қосып соғысып жатқан Сирия еркін әскери топтарымен қақтығысқа түсіп, Хадж Белиаль мекенін қайтарып алды. Күрдтердің шабуылынан 25 сарбаз оққа ұшып, түріктің бір танкі жойылған. Түрік әскерлері болса, тікұшақпен Хилиль және Дербалут округін шабуылдап соққы берді. Жалпы күрдтердің халықты өзін өзі қорғау күштері оларға қарсы операция басталғалы 670-ге жуық түрік және сириялық сарбазды мерт еткенін хабарлайды. Түркия басшысы болса тек 30 сарбазынан айырылған, ал күрдтердің 1000-нан астам жауынгерінің көзін жойғанын мәлімдеді. Айта кетейік, қаңтар айында Түркия Африн провинциясында ақыштың шекара қауіпсіздігін күзету үшін құрған күрд жасақтарына қарсы әскери операция бастаған. Өйткені Анкара бұл күштерді Күрдістан жұмысшы партиясымен байланыстарды лаңкестік жасақтар деп біледі.
Өзбекстанның жоғарғы оқу орындарында наубайтану пәні оқытыла басады. Ұлы тұлғаның екі томдық энциклопедиясы да жарық көрген. Бұл туралы Әлішер Науаи атындағы Ташкент мемлекеттік өзбек тілі және әдебиеті университетінде ақының 577 жылдығына орай ұйымдастырылған конференцияда айтылды. Ғалымдар Әлішер Науаи асабай түркі ауыз әдебиетін жақсы білген дейді. Өзгелерден айырмашылығы да сол. Шығыстың шайыры туындыларын көне өзбек және түркі тілдерінде жазған. Әсіресе әйгілі бес дастаны мен лирикалық өлеңдері және қайталанбас поэмасы ақынды әлемге танытты. Абайдың өзі Науаиды 13 жасында жырлаған. Ақын туындыларын Орта Азияда ғана емес, күллі шығыс халқы мен түркі жұртының болмысын аңғартуға болады жазушылар. Әлішер Науаидың бірқатар шығармалары қазақ тіліне аударылған. Ғалымдар енді Фархат Шырын дастанының әлі еш жерде жарияланбаған діни бағыттағы бөлігін қазақ тіліне аударуды көздеп отыр. Бүгін күнде мысал үшін қолға алып жатырмыз. Фархат Шырын дастаны 1948 жылы қазақ тіліне аударылған екен. Бірақ қолжазбалы Әлішер Науаи атындағы қолжазбалы институтында Мұхтар Әуезовтің алғы сөзімен жазылған бұл Фархат Шырын дастаны кезінде пайғамбарларды мадақтау, құдайға сыйыну мәселесі қалдырылып қалып келген екен. Соны біз қазір қолға алып, үш тілде жарыққа шығармақшымыз. Яғни өзінің түпнұсқасы, қазақ тіліндегісі және бұрынғы ескі жазу үлгісіндегі Әлішер Науаи қалдырған сол дастанды. Қазақтардың ұлы ақыны Абайды кеңінен насихаттау мақсатында арнайы пән оқытылады екен. Біз соны негізге ала отырып, осы жылдан бастап өзіміздің Әлішер Науаи атындағы Ташкент мемлекеттік өзбек тілі және әдебиеті университетінде ақынның шығармаларымен жақынырақ таныстыратын арнайы пән сабағын аштық. Соған байланысты арнайы оқулықта шығардық. Бакуде тұратын жас өнерпаздар дастандардың арқауына негізделген тұңғыш ұлттық комиксті басып шығармақ. Суреттермен бейнеленетін хикая жас ұрпаққа арналған. Авторлар балаларға халық батырлары мен тарихи тұлғалардан осындай кескіндер арқылы таныстырмақ. Алғашқы комикстің басты кейіпкері әлсіздерді қорғап, зұлымдықпен күрескен ұлт қаһарманы Кероғлы. Авторлар оның өмірі туралы тарихи деректерді мұқият зерттеп, жобаны жүзеге асыру үшін бір жылдай уақыт жұмсаған. Біз комикстердегі шетелдік кейіпкерлердің бәрін түгелдерлік білеміз. Олар бүкіл әлемге танымал, сондықтан бізде өз батырларымызды жұртқа кеңінен танытуымыз керек деп шештік. Кереоғлы дастанының жазбаша нұсқасы алғаш рет 19-шы ғасырда шыққан. Ол туралы комикстің бірінші бөлімі дайын. Қазір жалғасын әзірлеп жатырмыз. Болашақта шығатын комикстерде Бабек, Шах Исмаил Хатай мен өзге де қаһармандар мен тарихи тұлғаларды көруге болады. Авторлар бүкіл түрік тілдес халықтарға ортақ Қорқыт Ата дастанының негізінде жеке бөлімдер шығаруды да көздеп отыр. Сол арқылы жас ұрпақ түрік тілдес халықтардың тарихи шежіресін біле алады. Яғни бұл жоба тек Әзербайжанға ғана емес, бүкіл түрік дүниесіне қызық болады деген үміт бар. Суреттерді бірге дайындап, оны цифрлық құралдармен саламыз. Негіз аудиториямыз балалар болғандықтан, суреттердің түсі мен өңіне ерекше көңіл бөлеміз. Осы жұмысымызға қатысты айтылған алғашқы пікірлер жақсы болғанына кәдімгідей қуанып қалдық. Авторлар осы комикстерді ағылшын мен орыс тілінде де басып шығармақ. Ал болашақта соның негізінде анимация мен компьютерлік ойынды жасауды көздеп отыр. 3D принтерде шығарылған ойыншықтар да бар. Жақын арада олар саудаға түсе бастайды. Мирлан Алтынбек, Шафак Алиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Баку. Ақтаулық қария Жексен Аюпов өзімен жарысатын адам іздеп жүр. Зейнеткер гимнастшыларға арналған ролик пен 100 мәрте дене жаттығуын жасап, осыншама рет турникке тартылады. Әзірге Маңғыстауда атайды басып озар жан табылмай тұр. Жексен Аюпов бүгінде өзіне қарсылас табалмады. Қаладағы фитнес орталықтарының бірінде 20 шақты спортшымен жарысты. Білекті жігіттердің бірі спорттық роликпен 12 рет жаттығу жасаса, кейбірі тіпті 3-ке де жеткіз алмады. Салмағы 50 келіге де жетпейтін атай бұл шығеттері бұлаудай болған денелі жігіттердің барлығын қапыда қалдырды. Не каждый качок, так сказать, сможет выполнить упражнение. Бұл ең ауыр жаттығулардың бірі. Екінің бірі жасай алмайды. Мұнда тек қолдың бұлшықеті ғана емес, бүкіл денедегі бұлшықет жұмыс істейді. Атайға таңғалып тұрмыз. 4 жылдан бері денемді қатайтып, шынығып жүрген менің өзім әзер дегенде 10 рет жасадым.
Мұндай жетістікке жету өмінің сыры еңбекпен спортта, дейді атай. Ол 44 жылдан бері үзбей денесін шынықтырып келеді. Таңертең сағат 6-да тұратын қария күніне 6 шақырым жүгіреді. Түрлі жаттығу жасап, буындарымен бұлшық еттерін нығайтады. Спорттың арқасында мен вообще больницаға ешкім білмеймін қалай ашуға. Дәрі ішпеген жоқ өмірде. Мен спорттың арқасы. Сол үшін надо заниматься спортом надо. Жексен Аюпов Маңғыстаудан өзіне теңгелер адам табылмаған соң қарсыласты енді еліміздің өзге өңірлерінен іздемек. Жеңіп жатса сұраған ақшасын да беруге дайын. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Мен сіздермен қоштасам, әр шаңырақта біздің арна қосулы болсын.